Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін өте нәзік және дәмді пломбир креммен дайындалатын тортты дайындайтын боламын. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қараңыздар, және каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп алыңыздар. Алдымен ыдысымызға 6 жұмыртқаны сарыуызынан ажыратып аламыз. Миксермен 5-6 минуттай аппақ көбік болғанша араластырып аламыз. Яғни 5-6 минуттай осылай жақсылап араластырып алатын боламыз. Сосын жұмыртқаның сары уызын бірден емес, бір-бірден салып, осылай жақсылап тұрып тағы да араластырып аламыз. жиырма грамм қантымызды салып, яғни аз-аздан саламыз. Көбігі басылып қалмауы керек. Осындай көбікті әдемі масса пайда болады. Осы енді жұмыртқалы массамызға алдын ала еліктен өткізілген ұнымызды салып, жоғарыдан төмен қарай күрекшемен немесе қасықпен араластыратын боламыз. Бисквиттің, кремнің барлық құрамын описание бөлімінде қалдырамын. Менде пергамент қағазы болмады, сонда да 160 градуста 35-40 минут шамасында пісіріп алдым. Сүтімізді жылтамыз, және қайнатпалы крем дайындаймыз. Ол үшін бізге бір жұмыртқа, бір стакан қан, және 2 ас қасық ұн керек болады. Осы барлығын бір келкі масса болғанша араластырып алып, жылыған сүттен аз-аздан құямыз. Яғни сүттің барлығын құймаймыз, жай ғана мына массамыз бізде сұйық болу керек. Енді осы массамызды қалған сүтке қайтып араластырып, отқа қойып, қайнағанша пісіреміз. Яғни қатты қайнатпаймыз. Енді қайнап бастаған кезде оттан алып, суытып алу керек. Осы әдемі, осында қайнатпалы крем дайын болып қалды. Енді осыны қайта ыдысқа құйып, үстіне 100 грамм шамасындағы сары майымызды саламыз. Крем толықтай суу қажет. Үстіне пищевой кулёнканы жауып, толық суғанша қойып қоямыз. Енді 400 грамм үйдің қаймағын миксермен осылай қоюланғанша араластыратын боламыз. Енді осы қаймаққа қайнатпалы кремімізден аз-аздан сала отырып, миксерлейтін боламыз. Мен ванилин қостым, бірақ мына жерде видеода түспей қалыпты. Өте нәзік, өте дәмді крем болады. Тура дәмі балмұздақ сияқты. Енді осы кремімізді біз қорждарымызға жағатын боламыз. Бірақ қорждарымызды сонда шырынды нәрлі болу үшін пропитка жасаймыз. Мен 3 бөлікке бөлдім, сіздер 2-ге немесе 3-ке бөліп алыңыздар. Енді пропиткаға 100 грамм шамасындағы 100 миллилитр суға 2 ас қасық қантымызды салып, ерігенше жақсылап тұрып араластырамыз. Креміміз дайын. Енді әр қоржды крем жағатының алдынан осы пропитка, яғни суды бисквитімізге арасына жағатын боламыз. Сол кезде бисквиттеріңіз сондай сочный, өте дәмді болады. Пропитканы жақ болғаннан кейін, енді кремімізді осылай бір тегістеп, бір келкі етіп, барлық жеріне осылай күрекшемен немесе қасықпен жағып шығамыз. Яғни барлық қорждарын осылай жасаймыз. Яғни пропитка жағамыз, сосын
кремді жағамыз. Мен бетіне узор жасау үшін осы кремнен бір екі қасықтай алып қалдым. Екі қасықтай кремге какаоны араластырдым. Сіздерді шоколад болса шоколадты ертіп жасауларыңызға да болады. Менде осындай шоколад сияқты масса пайда болды. Менде осылай жасадым. Енді осыны кішкентай бір пакетке салып, ұшын өте жіңішке етіп кесіп алдым да, осылай спираль тәріздес етіп жасап шықтым. Міне осындай пакетке салдым. Енді осылай бетін узор жасаймыз. Зубочисткамен жан жаққа жоғарыдан төмен, немесе ортадан шетке қарай осылай жасап шығасыздар. Узор жасасаңыздар болады, немесе туған күн кеші болса, жазу жасаңыздар болады. Өте әдемі торт болып шығады, дәмі де өте керемет болып шығады. Рецепт ұнап жатса, комментарий қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.